Қаңтар айында өңірде коронавирус инфекциясы 1300-ден астам адамнан анықталған. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысының бас санитар дәрігері Мұхамғали Арыспаев мәлімдеді. Бас санитар дәрігер өңірдің қызыл аймаққа енуіне байланысты карантин талаптарын күшейтіп жаңа қаулыға қол қойды. Өңірдегі аурушаңдықпен қабылданған шаралар туралы толығырақ алды арна тілшісі Ажар Хамитованың материалында. Сал мамандары қаңтар айының 15 күнде коронавирус инфекциясын жұқтыру дерегі 90-мен салыстырғанда 6 есеге артқанын айтады. Күні бүгінге дейін 1300-ден астам адамнан COVID-дерті анықталған. Науқастардың көбі Орал қаласында тіркелген. Бүгінгі таңда 154 адам аурухана қабырғасында ем-дом қабылдап жатыр. Олардың 90% екпе салдыртпағандар көрінеді. Сал мамандары әзірге өңірде ресми түрде коронавирустың омикрон штаммы тіркелмегенін айтады. Тек 15 күнде 1300-ден астам адамның ауруы анықталып отыр. Сондықтан, әрине, қазір айтуға болады, біздің облысында сол омикрон жүруі мүмкін. Сондықтан, соған бар ма жоқ па екенін белгілеу үшін, біздер сол бүгін барлық жаңа айтқан оң нәтижесі бар адамдар, әсіресе ауруханада жатқан адамдардың анализдерін Астанаға бүгін жібереміз. Коронавирус инфекциясының тез таралуына ауырып жатқан науқастардың көптігіне байланысты облыстың бас санитар дәрігері күшейтілген карантин шектеулерін қабылдады. Бірінші кезекте ашық аспан астында және ғимараттарда адам жинап іс-шараларды өткізуге болмайды. Тек ашық қосымшасымен 30 адамға ғана садақа беруге рұқсат. Діни мекемелерде бұқаралық шараларды ұйымдастыруға да тыйым салынды. Діни бірлестіктер объектілерінде ұжымдық іс-шараларға да тыйым салынды. Олар жаңағы мешіттер болсын, шіркеулер болсын, соборлардағы барлық ұжымдық іс-шараларға осы 17-ші қаңтардан бастап, оның ішінде жаңа жұма намазы да кіреді, діни шаралар, жоралар, басқа да өткізу ұжымдық шараларының бәріне жаңа тыйым салынып отыр. Мектептер мен колледж университет студенттеріне де карантин талаптары күшейтілді. Қазіргі таңда 600 оқушыдан көп баланы қамтыған облыс және аудан орталықтарындағы мектептер онлайн форматта сабақ оқиды. Тек бірінші екінші сыныптың оқушылары дәстүрлі форматта білім алуын жалғастырады. Және үшінші және бесінші сыныптарда ата-ананың өтініші бойынша кезекші сыныптар жұмыс істейді. Ал төртінші сыныптан бастап оқушылар қашықтан білім алады. Ауыл мектептері жұмысын бұрынғыша жалғастырмақ. Сал мамандары тымау белгілері болса бірден медициналық ұйым қаралуға шақырады. Мобильді топтар тәулік бойы жұмыс атқармақ. Тіпті 109 нөміріне хабарласып, науқастанған азамат дәрігердің кеңесін ала алады. Ажар Хамитова, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақыр 2 телеарнасы.